Ғабит Мүсірепов, Ұлпан романы, жалғасы. Шарпысып-серпісіп қалды да екеуі де тоқтады. 3 жылға созылып бара жатқан айқастарда Есеней Кенесарының 200-дей адамын тұтқындап алып, қыстапқа тапсырған. Сонысы үшін Харунжий деген атақ алған. Тілеуімбет би Аға Сұлтан сайлауында бұрынғы би атағынан айырылып қалып, қазір Кенесарының анда бар, мұнда барында жүр. Екі бидің алма-кезек кекетісіп қалғандары осы жайлар еді. Шыңғыс қатты қысылып қалды. Түптеп келгенде Есенейдің не айтарын Шыңғыс ертеден сезінетін. Бұл жолғысы не қосыл, не бөлін, ойыңды көрсет деген еді. Ертең өзі басқарып отырған дуанның қақ жартысындай қалың бір жер шабылып қалса, Есеней ол жайды Сібір губернаторына шағым етпей қалар ма? Қазір жұқалап аңдатып отырса, губернаторға турасынан басады. Омбыда 6 дуан үстінен бақылайтын Тұрлыбек отыр. Ол Есенейдің туысқаны, қарын бөлесі. Шағымның бірінші жолдары шабуыл алдында Аға Сұлтанға өзім барып хабарлап едім, құлақ аспады деген сөздерден басталатын болады да. Жауығып алған екі жақтың менің алдымда кездесіп қалғанын қайтерсің? Осы бір қолма-қол жанжалға айналуға бет алған кездесуді ебін тауып ыдыратып жіберетін не шара табылар екен? Осы тұста неміс пе, швед пе, ел қазағы берсен деп кеткен шикіл сары майор Бергсен келіп: Аға Сұлтан мырза, ат ойындары әзірленді. Мергендер де әзір, қабыл етіңіз деді. Шыңғыс қуанып кетті. Қадірлі билер, енді сөз жарыстырып ушықтыра бергеніміз лайықсыз болар. Екі жақтың да түтіні таңылды. Далаға шығып әскери ойындарды көрсек қайтар, деп орнынан тұрды. Қонақтар да соңынан еріп бәрі далаға шықты. Қауіпті кезде керек болар деп Сібір губернаторы Аға Сұлтан Шыңғысқа 40 адам қарулы қазақ-орыс беріп қойған еді. Олары әрі Аға Сұлтанды қорғаушы, әрі тырп еткізбейтін бақылаушы болатын. Әуелі солар ат үстіндегі ойындарын көрсетті. Қазақ-орыстар әбден машықтанып алған қулар екен. Шауып келе жатқан атқа қарғып мініп те кетеді, ағып келе жатқан аттың бауырынан өтіп те кетеді. Аттары қандай дағдыланып алған. Шауып келе жатып кілт тоқтап, бәрі бір жағына қарай сұлап түседі. Тырп етпей жатып қалады. Қазақ аттары мұндайда өзінен өзі есеңгіреп, болмашыдан үркіп әурелер еді. Келесі жолы қазақ-орыстар қару-жарақтарын түгел асынып жарқылдасып шықты. Қылыш, мылтық, найзалар кезек-кезек айқасып, кезек-кезек сілтесе де ешкімге дарыған жоқ. Бірақ шын айқаста бұларға қарсы тұру қиын сияқты. Әсіресе күнге шағылысқан қылыштардың жарқылдасуынан жаның түршіккендей екен. Шыңғыс Тілеуімбет биге ұмытпастай бір сабақ бергендей, оның бетіне ара-тұра қарап қояды. Кер азу қырсық би, бұлар аттарын жатқызып тұрғызып жүргенде бізде қарап тұрмаспыз деді. Иә, Кенесары тобырының беті қисайған жағынан бұрылар емес. Бұл далаңқы елдердің хан тұқымдарының би болыс ақсақалдарының беті. Елдің патша отаршылдығына заңды қарсылығын пайдаланып, хандық құрмақшы. Олар енді ол бетінен қайтарыла алмасқа кеткен. Бәрібір қайрылғанымен патша да жарылқамайды, ел де жарылқамайды. Қазақ-орыстар ойыннан кейін жамбату басталды. Бұл ойындардың екеуі де Тілеуімбет бидің келуіне көрсетілген құрмет ретінде әдейі әзірленіп еді. Екі биік қарағай бағанға көлденең салынған арқалыққа салбыратып ілген бірнеше жамбы жарқырайды. Екеуі тай тұяғындай бақыр, екеуі бір теңгелік күміс, екеуі бармақ тырнағындай ғана алтын жамбы. Майор бәсекелі атыстың шарттарын түсіндірді. Тай тұяғындай бақыр жамбыны атып түсірген мергенге түлкі терісі, күміс жамбыны түсіргенге қасқыр терісі, алтын жамбыны түсіргенге құндыз беріледі екен. Есеней тобынан Артықбай, Тілеуімбет тобынан Жанай деген мергендер шықты. Екі мерген қатар тұрып біріне-бірі иба мезірет етісті. Керейдің мергені кімге жол береді дейсің? Ат, деді Жанай. Арғын аға баласы, жол сіздікі, атыңыз. Бердім жолымды. Жоқ, мен аға жолын аттай алмаймын, атыңыз. Кеудемсоқ Керейдің мергені, ата бер әрі. Жасыңыз үлкен ағасыз, сіз атыңыз. Осылай ескі әдет бойынша үш қайырысқаннан кейін Жанай мерген садағын оқтап ата берді де, оң көзіне қонған шіркейді қағып жіберіп, шіркей шаққан жерін сипап-сипап қалды. Көзіңізді бекер сипадыңыз, деді оған Артықбай.
Жанай оған қарамай садағын тартып қалып еді. Садақ оғы алтын жамбыны жанап өтіп, шайқалтты да дармай кетті. Іле-шала тартқан Артықбай оғы алтын жамбыны жуып түсірді. Даяғашы жалтылдаған қара құндызды Артықбайға әкеле жатыр. «Әй, сен, мен атайын деп жатқанда неге сөйлеп қалдың, оттап?» деді Жанай Артықбайға түйіліп. «Мен сізге достық сөз айттым. Оқ атарда көзіңді уқаласаң, оғың далаға кетеді. Кетпеді ме? Менің көзімде сенің не әкеңнің құны бар еді?» Артықбай батыр әкесінің құны түгіл, қотырлағының құнын кісіге жіберіп көрген емес, деп Артықбай да кеудесін керіп тұра қалды. «Арам, Қашақ Байталдың жалап жүрген кәрі арамдық сенен өтіп маған келіп пе?» Кенесарының Бопай деген қарындасы көптермен көңілдес бола беретін тойымсыз атанған адам. Өзі Шыңғысхан нәсілінен болған соң қара қазаққа тие де алмаған. Батыр бағланды құрауыз өткізетін әдетте жоқ. Артықбай Жанайға сол көптің бірісің деп шағып алды. Жанай мергеннің бұған шыдар жай жоқ еді. «Әкеңнің аузын ит ұрғыр-ай, не дедің?» деп садағын оқтап оңтайлана бастады. Артықбай да соны істеді. Бірін-бірі атып жібергелі тұр. Шыңғыс айқай салды: «Тоқтаңдар әрі!» Екі мерген екі жаққа кетті. Бұрын алыстан өштесіп, садақ оқтарын алыстан кезесіп жүретін күндес мергендер өмір бойы бір көлден су ішпестей, бір дүниеде бірге жасаспастың болып айырылды. Шыңғыс ойынды тоқтатты да ордасына қарай жүре берді. Екі топтың найзагер батырлары, мергендері екі бөлініп орналасқан қонақ үйлеріне кетіп барады. Артықбай бәйгеден алған құндызын Есенейдің алдына келіп тастай беріп: «Байланыңыз», деді. Түскі тамақтан кейін Шыңғыс Есенеймен оңаша қалып: «Есеке, жақсы келіпсіз. Біраз күн жатып қонағым болыңыз», деп өтініш еткендей болып еді. Есеней мойны бұрылмады. «Мен бір күн кідіре алмаймын. Анаға айтқаным бос сөз емес. Кенесары қолы өкпе тұсымыздан қадалғалы тұр. Өз ойыңды аңғартсаң болып жүріп кетем. Қыста капитанмен де тезбе-тез хабарласуым керек». «Есеке, менің қиналысым қандай екенін сіз жақсы білсеңіз керек еді», деп бастады Шыңғыс. «Екі оттың ортасында қалмадым ба? Ел не қыламын десе де өзі білсін. Мен аға сұлтан болсам, сіз жеті бидің бірісіз. Патшаның қызметіндегі адамдармыз. Бізге әскер беріп қойған жоқ, сене де бермейді. Хан сайлай ма, сайламай ма, ол елдің өз жұмысы. Біздің басқарып отырғанымыз бір-ақ дуан. Кенесарыны хан сайлаймыз деушілер 300 көлемінде сөз байласып жатқан көрінеді. 300-ге біздің әміріміз жүре ме? Мен осының біріне де араласқым келмейді. Бізге шын-ақ сеніп әскерін беріп отырған ақ патша да жоқ. Өзді өзің қырқыса бер дегендей ме қалай?» деп тоқтады. Қазақ адам Есеней турасынан бір басып қалды. «Қысқасы, дуаныңның қақ жартысы шабылғалы отырғанда, дуан басынан қайыр күтпейміз ғой», деді. «Жаудың қолынан сіздің қол кем болғанда 5 есе көп. Басында Есекем бар. Оған мен аралассам ел жұртқа күлкі болмаймын ба?» деп Шыңғыс күлген болды. Кешке қарай Есеней өз еліне жүріп кетті. Шыңғыстан бір жола үміт үзіп, не көрсе де керей-уақ өз бетімен оңаша көрерін біліп кетті. Бірнеше күннен бері Шыңғысқа салмақ салып жатқан Тілеуімбет би орнынан да қозғалған жоқ.